Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Маған лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздермен өте тойымды салат жасайтын боламыз. Бізге ол үшін сыр, шұжық, қызанақ, жұмыртқа, салат жапырағы және де жүгері қажет болады. Барлық осы айтылған құрамымызды үшбұрыштап турап алатын боламыз. Ең алдымен сырымызды, сонан соң шұжығымызды барлығын үшбұрышты етіп турап аламыз. Бұл салат мендегі дәл осы құраммен 24 диаметрлік тарелкамен 2 тарелка шықты. Сіздер көп қонаққа жасайтын болсаңыздар, құрамын көбейтіп алып жасап берулеріңізге болады. Өте тойымды, желініп кететін салат. Жасап көріңіздер. Жапырағымызды турап, жүгерімізді салып, сонан соң қызанағымызды екіге бөліп алғаннан соң ішін алып тастайтын боламыз. Ішін алмаған жағдайда суланып кетіп, сулы болып кетуі мүмкін. Салатымыз сол себепті ішін алып тастайтын боламыз. Қызанағымызды осылай үшбұрыштап турап, мен майонезді пайдаландым. Сіздерде майонез немесе әркімнің өз қалауы бойынша қаймақ пайдалансаңыздар да болады. Мен майонезімді қосып, көз мөлшермен қостым. Осындай салат шықты. Сіздермен болған Динара, ас болсын.